Сәлем, достар! Біз кітапханада 24 сағат боламыз. Қандай қызық кітаптар бар екен, не нәрселер бар екен, кітапханада не істеуге болмайтыны туралы, қателіктер туралы және де қызықты оқиғалар туралы айтатын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Достар, қараңдаршы, қандай әдемі қылып жасап қойған. Іші де әдемі, әрі кітаптар өте көп. Қараңдар, Сая, Еркенұр, қараңдар. А мынау сатылып тұр, мынау. Кітаптар бар екен. Мынау ғой, мына. Ағылшынша бар екен. Мынау перевод та, детский да. Потом мына қараңыз. Міне, былай. Мына томдар. Мына томдар ғой, ертегі. Былай, былай келеді. Мынау, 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 и треугольник. Бәрі осы уголок. Ішінде тағы да бар. Только қыздар аккуратно, иә? Аха, «Ғарыш» дейді. «Ғарыш» оқисыңдар ма? Кішкене суреті бар, сендер қызықтыратын. Маған давайте суретсіз. Комикстегі жаратылыстану. Аха, қазақстандық ертегілер. Класс емес. Балалар мен достар, алуан түрлі құстар. Осы екеуін алады. Ей, алмаймыз, әшейін оқимыз. Иә, оқимыз. Осы екеуін оқиық. Кітапханаға келіңдер, балалар, өте күшті, қызық кітаптар бар екен. Біз қайсысын аламыз енді? Мынау үшеуін. Біреу алайық. Біреуді. Иә, біреу алайық, сол оқып біткеннен кейін келесісін аламыз. Бәрін бірден алып алсақ, оны оқып біте алмаймыз ғой. Ана, сіз екі рет оқысыз ба? Еркенұр екеуміз оқимыз, иә. Еркенұр енді әліппе оқып жатыр. Мен көмектесемін Еркенұрға, түсіндіремін, иә. Ана, ұстаңызшы. Шырық құлақ. Иә. Достар, біз енді оқу залына келдік, кітаптарымызды алдық. Алған кітаптарымызды бір айдың ішінде қайтаруымыз керек. Оқып болғаннан кейін бірден қайтарсақ та болады. Біз қазір қыздармен оқу залына келдік. Бізге барлық кітаптар қызық болып тұр, бірақ ең маңызды деген, ең әдемісін, ең суреті қызықтарды алдық. Қазір отырып, бәріміз бірге қарап, оқып шығамыз. Біз қыздармен 24 сағат бойы осында боламыз деп шешкенбіз, бірақ өкінішке орай, кітапхана тек кешке дейін ғана жұмыс жасайды екен. Көп кітаптардың арасынан таңдап алғандарымыз осы кітаптар болды. Өте қызық кітаптар, балаларға арналған, қазақша, орысша, жақсы, қызық кітаптар екен. Достар, айтпақшы, мен сіздерге айтуды ұмытып кетіппін: оқу залында қатты сөйлеуге болмайды, басқа кітап оқып жатқан кісілерге кедергі жасауға болмайды. Біз сол себепті жай ғана осы кітаптарды тыныш отырып оқып отырмыз. Достар, біз өзімізге қызық деген кітаптарды алып, үйге қайтып бара жатырмыз. Бізге кітапхана өте қатты ұнады. Сіздер де келіңіздер кітапханаға. Достар, біз осында 12 сағат бойы отырдық. Енді 12 сағат бойы үйде кітап оқимыз деп шештік. Сау болыңдар, достар!